Елімізде жанар жағармай бағасы тағы да қымбаттады. Табиғи монополияларды реттеу агенттігі бензин бағасының өсуіне бренд маркалы қара алтының қымбаттауы себеп деп отыр. Оның бағасы 104-тен 114.8 долларға жеткен. Нәтижесінде халық көп тұтынатын 92-93 маркалы бензин 106 теңгеден 110 теңгеге бірақ жетті. Алайда бұл да шек емес көрінеді. Сарапшылар жанар жағармай бағасы 2016 жылға дейін қымбаттайды дегенді айтады. Жанармай құны қымбаттайт деген сыбыс кеше шығып еді, ал бүгін осы сыбыс ресми мәліметке айналды. Сөйтіп бензин бағасы тағы да шарықтап шыға келді. Ал табиғи монополияларды реттеуге міндетті агенттік бұл жайтты халыққа ескерткен де жоқ. Бағаны бір күн ішінде көтере салды. Шілде айында 6 теңгеге арзандаған жанар жағармай бағасы қазақстандықтарды ұзақ уақыт қуантқан жоқ. 3 айға жетер жетпестен бензин бағасы тағы да қымбаттап шыға келді. Естеріңізде болса, 1-ші шілдеден бастап дизель отынының литрі 90 теңгеге тұрақтаған еді. Алайда қазір ол сомма 94 теңгеге жетті. АИ-80-нің литрі 86-дан 89 теңгеге көтерілсе, қараша халықтың көптеп тұтынатын АИ-92-93 маркалы бензин бағасы 106-дан 110 теңгеге бірақ секірді. Табиғи монополияларды реттеу агенттігі бұл жайтқа әлемдік нарықтағы бренд маркалы мұнай бағасының өсуі себеп дегенді айтады. Қолданыстағы заңнамаға сәйкес аталған министрлік мәлімет ұсынады. Аталған мәліметтер негізінде агенттік белгілейді бағаларды. Әрі қарайда бағаның өзгеруіске ұшырау мүмкін бе? Өзгеруі мүмкін. Ол негізінде ұсынылатын мәліметтерге министрлікпен және де оның ішінде жаңа бренд маркалы мұнайдың өсуіне, кемуіне байланысты. Қалай сонда, қандай күтуде? Тағы да өсе ме, тағы ба қосыла ма, әлде арзандауы мүмкін? Оны айта алмаймын. Бағаның ары қарай өсу өспеуін мамандар айта алмағанымен экономистер қымбаттаудың көкесі енді болады деп отыр. Яғни бензин бағасын кедендік одақ елдерімен бір деңгейде ұстамасақ, біздің арзан жанармай сутегін тасымалданып кетеді дейді сарапшылар. 2016 жылға дейін Ресейдің деңгейіне теңеледі, одан кейін Ресей қалай қымбаттатады, солай сонымен жүреміз. Өйткені оның үлесі де жаңағы 87% біздікі, 10% егерде халқының санымен келсе, ол алыппен күресу мүмкін емес. Ал Ресейдің өзі әуелден монополияны ақыры жеңілмеген ел. Сондықтан да біз монополияға қайтадан кіріп жатырмыз. Десе де жанармай құю бекеттері бағаны бірден өзгерткен жоқ. Табулаларындағы көрсеткішті тек тұсау ауыстырды. Оларда әліптің артын баққандай. Бірақ шешім шықты, баға қымбаттады. Ал сарапшылар кедендік одақтың техникалық регламентіне сай 2016 жылы Қазақстан Еуро 4 және Еуро 5 стандарттарына көшуі тиіс дегенді айтады. Демек жанармай бағасының әлі де құбыла түсуі ғажап емес. Айгүл Әдеппай, Тимур Есенаманов, Виктор Джигерис, Қанат Жұмабеков, 7-ші арна.